Қарағандыда Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген өнер қайраткері Әшірбек Сығай атындағы республикалық театр фестивалі басталды. Тұңғыш рет ұйымдастырылған өнер бәйгесіне еліміздің барлық өңірінен 15 театр қатысып жатыр. Фестиваль шымылдығы Ласло Дюрконың электротрагедиясымен ашылды. Режиссер қоғамдағы құбылысты адамдардың бір-біріне деген қатыгездігін айтуға тырысқан. Спектакльдің философиялық толғанысы жоғары, пәлсапалық тұжырымы терең, дейді театр сыншылары. Жалпы 6 күнге ұласатын театр бәйгесінің репертуары өте бай, түрлі тақырыптарды қамтиды. Театр сыншылары өнер мен қайраткерлері құралған қазылар алқасы таңдалған тақырып, сахналық киім үлгісі, декорация, актерлар шеберлігін таразылап, үздіктерді анықтамақ. Енді театр фестивалі әр 2 жыл сайын өткізіліп тұрмақ. Біздің театрымыз қай бағытта жылжу керек? Қандай мәселелерді, тақырыптарды көтеріп жатыр? Қандай кейіпкер сахнаға шықты? Бұның бәрі де, және театрдың эстетикасы қандай болып барады, қай бағытта бара жатыр? Бұның бәрі сынаптай сырғыған уақытта тоқтаусыз жүріп жатыр, өмір жүріп жатыр. Міне соған сай, қазақ театрда соған сай болу керек.